Өңіріміздің озат оқушылары республикалық Айханат олимпиадасының финалына бақ сынауға аттанды. Жеңімпаздар Айханат Хедж School of Бурабай мектебінің гранттарына ие болмақ. Дәстүрлі түрде өткізілетін олимпиадаға облыс бойынша 3000 оқушы қатысқан, 120 мыңнан тұлпар 40 оқушы Астана қаласында өтетін финалдық ойында бақ сынайды. Олимпиада барысында оқушылардың білім деңгейі, шығармашылық және танымдық қырлары сарапқа салынады. Ақтық мәреге республика бойынша 800-ден астам оқушы қатысады деп күтілуде. Олимпиада жеңімпаздары 22 маусымда белгілі болмақ. Балдарымыздың нәтижесі жаман емес. Биыл біздің облыста 7-ші жыл осы олимпиада өткізіліп жатыр. Балдарымыз 2021 жылы бітірген балдарымыз 99% грантқа түсіп кеткен жағдайы бар. Бурабай мектебінде 7 баламыз оқып жатқан жағдайы бар. Биыл ойлаймын, одан да жақсы нәтиже көрсетеміз деп балдардың дайындығы, жалпы қабілеті меніңше өте жақсы. Мен бұл Айғанат жобасына өзімнің жаңа қырларымды дамыту үшін, ашу үшін қатысып отырмын. Мен бұл Айғанат жобасы арқылы математика пәнінен олимпиадаға қатысайын деп жатырмын Астана қаласына. Мен бұл олимпиада арқылы Айғанаттың Бурабайдағы мектебіне мектебінің оқушысы атануым мүмкін. Мен бұл сайысқа өте қатты дайындалдым десем де болады. Мен өзімде сенімдімін, осы мектепке түсетініме.